Ал енді тікелей студияда жұмыс істейтін жігіттерден сұрап көрейік: Макпен істеген ыңғайлы ма, әлде Windowспен ба? О, Баха, Баха, айтшы, Макинтош дұрыс па, әлде Windows дұрыс па? Мак дұрыс қой, Мак. Неге? Менің Windows'ым мусорда жатыр. Қойшы. О, Маке, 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 Windows дұрыс па или Мак дұрыс па, саған айтшы, қайсысымен ыңғайлы жұмыс істеген? Мак, Мак. Не үшін Мак? Барлығы упрощено дейді ма, қалай еді, бәрі ыңғайлы ғой. Қатпайды дейсің ғой сонда? Қатпайды, вирус көрмейді. Здравствуйте, здравствуйте. Қайсысымен жұмыс істеген дұрыс, Макпен ба, әлде Windowспен ба? Негізі маған, негізі сәл похуйлау. Маған дейін үш қайсысын да ашса, сонымен жұмыс істей беремін. Қойшы. Үште екі, похуй негізі. Не. Не похуй!